Жетсу облысының Панфилов ауданында. Біраулеттің 33 мүшесі дауыс берді. Жақбаевтар шаңырағы өз таңдауын жасауға келгенде референдум учаскесінде ине шаншар орын қалмады. Әулеттің анасы Азия Жақбаева бұл ертең ұрпақтың жарқын болашағына, елдің дамуы мен гүлденуіне қосқан үлесіміз дейді. Жалпы Панфилов ауданында 78 референдум учаскесі жұмыс істеп тұрса, дауыс беру құқығына ие 85 мыңға жуық адам бар. Вот зато не мирем бар Кудайдың бергені. Вот зато не миремнен 69 чөбірім бар Кудайға мұнғатар тауға. Енді балачағамыз бен, әудетіміз бенен ойдан әгерге еліміз аман жұртымыз тыныш болсын деп, еліміздің болашағы үшін бүгін келіп отырмыз болым. Ұлт ұясы Ұлытау өңірінде де сайлаушылардың белсенділігі жоғары. Аймақта 140 мыңға жуық дауыс беруші тіркелген. Мысты шаһарда 34 референдум учаскесі жұмыс істеп тұр. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін дауыс беруге қажетті құралдар орнатылған. Қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Мұрат Қазанбаев та өз таңдауын жасады. Ел ағасы маңызды шараға немересін ерте келіпті.